Барлықтарыңа сәлем, достар, сендермен бірге Mango Play арнасы. Достар, бүгін біз халық екеміз өзіміздің үйімізден айырылып қалдық, достар. Енді біз өзімізге жеке үй сатып алу үшін маған бүгін көп жұмыс жасау керек болып тұр. Қайдан жұмыс табамын, соны білмей тұрмын бар ғой. Қазір мына жақтардан бір жұмыс іздеп көрейін енді. Халық өзі ана жақта басқа жұмыстарды іздеп жүр, ол да жұмыс жасауға кетті, ал мен қазір өзім мына жақтардан жұмыс іздеп көрейін. Мәссаған, біз енді өзіміз үйсіз қалдық қой, кәдімгідей. Енді ақшамыз да жоқ, қалтамыз да. Мына жақтардан кімдердің үйі бар еді, өзі іздеп көрейінші. Кімнің үйінде жұмыс бар екен. Бүгін көп ақша табу керек, енді $1000 ма, $2000 ма бір үй сатып алу керек болып тұр, кішкене болса да. Енау кім? Франклиннің үйі емес па? Енау, қазір Франклинге барып келейінші мен. Франклин мотоцикл тұр екен, мотоцикл деп кетсем бе екен, как раз мен цветім сияқты екен, қарандаш достар, жағып жасылып берем күшті екен. Әлде мотоциклін сұрап алайын болсын, мотоциклмен таксовать етсем бе екен, барып сұрап көрейінші қазір. Франклин, қайдасың сен? Мәссаған, ең күшті ғой Франклин, мына жақта бассейні бар екен, кәдімгідей, отыратын орындықтар бар, демалатын жер бар екен. Мына жақта чоп болушы еді ғой, барып чопты көріп қайтыңызшы, чоп бар ма? Чопты жоқ қой. Бұлар үйлерінде емес сияқты ғой, бір жаққа кеткен сияқты. Мына жерде тамағы тұр, еті тұр, кәдімгідей үйі бар екен. Мәссаған, тамақтарын Франклин деген толтырып қойыпты ғой кәдімгідей. Барып көрейінші, мүмкін үйінің ішінде жүрген шығар екеуі. Франклин бар ма екен мына жерде? Франклин! Енді Франклин жоқ қой вообще, қайда кеткен? Енді қайдан жұмыс тапсам екен? Мына жерде үй деген қарандаш достар, қандай күшті иә Франклиннің. Мәссаған, да ұйықтайтын жері, қарандарында айнасы бар екен кәдімгідей. Айнасының алдында деген мына жерде бір заттар бар, духи ма, е-мое, гитарасы, мына жерде доп, баскетбол ойнайтын сияқты мынау бар ғой. Мәссаған, бәрі бар екен үйінде. Франклин, енді қаяқта жүр? Франклин, мына жақтағы бөлмелерде бар ма екен, іздеп көрейін тезірек. Франклин, Франклин қайда? Мына жерде есіктерін жауып кетті ғой кәдімгідей. Шығайын далаға, енді не істеймін бәрібір де. Соның мотоциклін теуіп кетпесем болмайтын сияқты, мен енді жаяу жүре алмаймын алыс жолға. Сосын айта саламын, өзім ренжімейтін шығар, халықтың досы ғой ол. Қазір мен барып енді кетейін да, енді шығайын да осы жақтан, барып мотоциклына отырып алып бір таксовать етсем бе екен, әлде жұмыс тауып көремін ғой, осымен аралап жүріп. Ал енді мотоциклға отырып алып кеттік. Кімнің үйінде жұмыс бар екен? Бір бай адамдардың үйлерінде жұмыстар болушы еді ғой, иә, жұмыстарын жасап ақша табу керек болып тұр. Халықты өзі ана жақта ақша таба беретін болады. Не істесем болады екен? Мына жерде бір аға отыр ғой, не істеп отыр? Аға, аға, сіздерде жұмыс бар ма? Бүгін жұмыс жасайын деп едім, сізге ақша төлейсіз ба маған? Осы жерде қазу керек, сол кезде мен саған $2 беремін. Давай қаз мына жерге кеп. Жақсы болды ғой, қазір мен осы жерде қазатын боламын. Рахмет сізге аға, қазір мен де жаныңызға шығып алайын, осы жерде отырып алайын да, мен де қазатын боламын. Достар, ол аға маған мына жердегі су краны ма соны жөндеп бер дейді, анау өзі қазып қазып кетіп қалды ана жаққа. Енді қазір осыны жөндеп берейін да, мен өзім ақшамды алып қайтатын боламын. Қарандаш, мә, қандай қиын еді, мынау көзіңді ауыртады екен кәдімгідей. Мына тесіліп қалған ба, мына шеттері бар ғой, қазір осы жердің бәрін айналдырып мына жерін сваркілеп беретін боламын, сосын кейін мен ақшамды табатын боламын. Халық та өзінің ақшасын тауып жүрген шығар ана жақта. О, міне дәл таптым, осы жерлер міне тезге екен. Болды болды, осы жер нормально нормально, все, осы жерін последний раз жасап жіберейін енді. Ал достар, мен өзімнің $2 алып алдым, енді кете берсем болады осы жаққа. Жақсы болды ғой, мә, енді мотоциклға отырып алдым. Франклин өзі мотоциклін іздеп жүрген жоқ па екен ана жақта? Қой енді кеттім, енді басқа жерден барып жұмыс іздеп көрейін. Так, енді қайдан жұмыс іздесем болады екен? Бірінші жұмыс жасадық, жаңа бір су құбырын сваркілеп бердік. Так достар, мен жаңа жолдан осындай көлік ұстап алдым, енді қазір бір жерлерден жұмыс іздейтін боламыз тағы да екінші жұмысымызды. Так, о, мына жерде бір кісілер тұр екен, давай осылардан барып сұрап көремін. Тәте мен аға сөйлесіп тұр ғой деймін, иә, екеуінің көлігі бар екен, мүмкін терезелерін жуып берермін. Сәлеметсіз бе тәте, сіздерде жұмыс бар ма осы жерде? Не керек сізге? Маған ақша керек еді, мына көліктеріңіздің терезелерін жуып берсем маған ақша төлейсіздер ма? Ха, жарайды, ондеше саған $5 береміз, бола ма саған? Әрине тәте, болады болады. Енші, мен мына жерде жинастыра берейін, или болмаса терезе сүрдейін ба? Ой, өзің білші не жасағың келсе де, маған бәрібір екеуін біреуін жасай бер. Жақсы, онда дұрыс болды ғой. Мәссаған, қазір не істесем екен? Бірінші терезесін түсіріп тастасам ба екен? Так, не, осы жерін түсіріп тастаймыз әдемілеп, барлық жерді тазалау керек осылай. Иә, о, молодец, дұрыс болды ғой. Осы жұмысты алып алғаным бар ғой. Қазір осы терезесін түсіріп тастағаннан кейін маған $5 беретін болады. Ура, наконец то арез дегенде екінші жұмысымызды таптық қой әйтеуір дегенде. Мына машинесі қарандаш, әбден шаң болып кетті, нәтәтенікі сияқты. Өзі де аппақ киім киіп алыпты ғой кәдімгідей, машинесі де аппақ екен, иә, күшті екен. Так, осы жерді тазалап тастаймыз тез, болды, тазаланып болған сияқты, иә, кәдімгідей. Қарандаш достар, мәссаған, қалай әдемі қылып тазаладым. Енді барып енді ақшамды сұрай берсем болатын шығар, иә. Так, болдым, сүртіп
Тәте, мен сүртіп болдым, маған ақша берес па? Болдым ба, тазалап сен сонда? Иә, болдым, бәрін тазалап қойдым. Мына ақ машина сіздікі ма? Осын артық терезесін тазалап қойдым күштілеп, жып-жылтыр болып тұр, көрдіңіз ба? Жарайсың. Қазір мен саған ақшаңды берем, ала сал. О, рахмет сізге көп-көп, мен ақшамды алып алдым. Енді кеттім, келесі жұмыс іздейін, маған қатты керек болып тұр, сізге көмектескен үшін рахмет. Мә, достар, мен уже $5 алдым, бағана $2 алған едім. Енді мына машинаға отырып алайын да, тезірек барып басқа жұмыс іздейтін боламын қазір. Қай жерден жұмыс іздесем болады? Тағыда маған уже үшінші жұмыс керек. Осы жерде бір жұмысқа кіргізетін шығар мүмкін мені. Так, мына жерде адамдар тұр екен. Стоп дейді, қазір кіріп көрейік мына жерге. Так, мына жерден тәтеден сұрап көреміз, мына жақтардан адамдар отыр екен. Зона отдыха сияқты ғой мына жер, тезірек барып айтып келейін. Демалып отырған сияқты ғой, или мынау ма хозяйкасы, кофе ішіп тұр ғой кәдімгідей. Сіздерде жұмыс бар ма мына жерде? Қандай жұмыс керек сізге? Білмеймін енді, мына парктеріңізді кішкене қоқыстардан тазарту керек па, спрайым ба, мына жерді тазалайын ба, гүлдерге су құяйын ба? Бір жұмыс берсеңізші, маған ақша керек болып тұр кішкене. Жарайды, ендеше паркте өзің тазалап жүре берсең болады, осы жерлерде сосын қанша керек саған? Маған бір $10 керек болып тұр. Жарайды, қатты керек болып тұрса мен саған $10 беретін боламын, тек мына жердің бәрін тазала, жақсылап жарай ма? О, алақай, жақсы болды ғой, тезірек тазартайын мына жерді. Мәс саған, қараңдар, мына жерде қоқыстар қаптап жатыр кәдімгідей. Тезірек тазалап берейін да $10 алып, үшінші жұмыс жасайын деп жатырмын достар. Қараңдар, гүлдерге су құяйын ба, әлде мына жерді сыпырып тазаласам ба екен, а? Так, достар, мен мына жерді бірінші сыпырып қойдым, тазалап мына жердің бәрін жақсылап. Қараңдар, қандай таптаса болды ғой, шөптер деген ішінде жаңа қағаздар жатыр еді. Қараңдар достар, маған мына жерді қазып бер дейді, мына гүлдер отырғызады ғой деймін, тағы да осы жерге қазір демалып қазбасам, мә, мынандай жұмыс деген ауыр жұмыс екен, кәдімгідей қыздарға болмайды екен. Бірақ сонда да енді ақша табу үшін, бүгін өзіміздің үйімізді алу үшін біз осылайынан жұмыс жасайтын боламыз. Енді халықта өзі жұмыстар жасап жүрген шығар, басқа жақта мә, не істеп жатыр екен ол да. Қазір мен өзім жұмыстарым бітіп сайын бірінші сыпырдым мына жерді, паркті. Енді маған $20 беретін шығар. Қараңдар, мен мына жерді қазып жатырмын. Екінші задание берген ғой маған. Қазір мына жерге тағы да гүлдер отырғызатын сияқты олар. Осы жерді қазып берейін тағы да біраз. Уф, әрез дегенде біттім ғой мына жерді. Қараңдар, қалай қазып сан. Мен де барып сұрап келейін мен ақшамды. Уф, шаршап кеттім ғой мына жерде жұмыс жасаймын деп. Мен жұмыс жасап болдым, сіз маған ақша бересіз ба? Әрине берем ақшаңды. Сен не істедің өзі? Барлығын істеп салдың ба уже? Мен саған айтып едім ғой, жаңа жерді қаз деп қазып қойдың ба? Иә, жерді қаздым, ана гүл отырғызатын жерлеріңізді ма қазып қойдым. Сосын мына жерді кішкене жерін сыпырып қойдым, барып маған қанша бересіз енді? Бағана біреу $10 берем деп едіңіз ғой, $20 саған берсем жетеді ма? Әрине жетеді, рахмет сізге көп. Уф, қараңдар достар, мен $20 таптым, мәссаған. Бағана $5 потом $2 таптым, менде енді $27 болды. Мәссаған, қандай күшті болды. Тезірек машинама отырып алайын да, осы жерден риза болып тұрмын бар ғой енді, кәдімгідей ақша тапқаныма ше. Енді тезірек шығып кетейін мына жаққа, тез. Енді басқа жерге бару керек маған қазір бар ғой. Төртінші жұмысты қайдан тапсам екен? Барып іздеп көрейін, кімде жұмыс бар екен тағы да. Ал достар, сендер болсаңдар осы видеоға міндетті түрде лайктарыңды басып, подписка кнопкасын сүр кнопкаға айналдырып кетіңдер. Ал мен болсам өзімнің жұмысымды іздейтін боламын. Ал кеттік ал. Мәссаған достар, мен ары бері жүріп осы пляждың жанынан да кеп алдым. Қазір не істесем болады екен? Қой, көлігімді осы жерге қоя салайын да, өзім барып жұмыс іздеп көрмесем болмас. Мына қыздардан сұрап көрейінші не істейді екен. Қыздар, сіздерге жұмыс іздейтін адам керек емес па? Сізге не керек болып тұр, түсінбедім. Маған жұмыс істеу керек болып тұр еді дәл қазіргі уақытта. Осы пляждың қасында болса да мороженое сатамын ба, бәрібір маған жұмыс жасай беремін әйтеуір. Бір жұмыс жасау керек болып тұр, әлде балық аулайын ба? О, давай, маған балық аулап бер, саған қанша доллар берейін ол үшін? Маған енді біраз ақша керек енді. $100 бере аласыз ба? Мен сізге көп балық аулап беретін боламын. Жақсы, онда келістік, мен саған $100 беретін боламын, маған балықтар аулап берсең. Біз өзіміз осы жерде пісіріп жейтін боламыз. О, рахмет сізге, мен қазір сізге балық аулап келетін боламын, ана көлдің, жарай ма? Қазір кеттім мен достар, мәссаған, маған балық аулап бер дейді ғой, енді менің қаншасыншы жұмысым болып кетті мынау? Қазір барып мына жерден балық қармақ салу керек болып тұр маған. Ал достар, мен мына жерде көлдің шетінде осылайынан теңіздің жағасында балық аулап жатырмын, қармақ салып қойдым. Қазір қармағымды күтетін боламыз осы жерде. Қанша уақыт өткен маған, мәссаған, көп балық түссе екен маған, енді $100 береді ғой, ойландаршы достар. Мә, мен $100 аламын деп ойламаппын негізінде. Бағанадан бері жұмыс жасап жатқандардың бәрі арзан ғой. Оказывается, мен өзім бағасын айтсам олар маған қымбатырақ береді екен ғой, мен бірақ та ұялып жүрмін ғой. Так достар, мен уже балық аулап болып қалған сияқтымын, кәдімгідей ана қыздар ана жерде күтіп тұр ғой мені. Так, болдым, қазір мен тезірек апару керек маған. Так, міне қыздарға бара жатырмын, қазір апарып берейін тезірек. Қыздар, міне балықтарымды ауладым, сендерге балықтар жеймін деп едіңдер ғой жаңа, маған $100 келісіп едік қой. Иә, мына жерге қоя сал балығыңды, рахмет саған көп. Міне қоя салдым балықты, енді маған ақшаң бересің ба? Әрине, мә, ақшаңды ала ғой, рахмет саған көп. Балық қатты жегіміз келген еді, мінекей сенің ақшаң. О, рахмет саған көп. Жұмыс жасатқаның үшін, мәссаған достар. Қараңдар, мен $100 таптым, мәссаған. Енді қараңдар,
адамдар қанша ақша тау керек маған әлі. Бағана көшеде біреулер айтып отыр еді, осы жақта бір стадион бар, сол жерде бір жарыс болады, сосын жеңіп алсаң 1000 доллар береді деп ше. Қазір осы жерде барып көрейікші, осы жерде ма өзі. О, қараңдар достар, мына жерде стадион бар екен ғой шынымен де. Мәссаған. Е, осы жерге кіріп бару керек қой маған қазір. Шынымен де осы жерде жарыстан жеңіп алсаң деймін де. Жүгіреді ме екен әлде? Велкпен жарыса ма, әлде мотоциклмен жарыса ма, әлде машинамен жарыса ма? Жеңіп алсаң 1000 доллар береді дейді ғой. Қазір барып сұрап көрейін, біреу бар ма екен мына жерде стадионда. О, міне қараңдар достар, ана жақта бір кісілер тұр. Барып сұрап көрейін, тезірек біреу стена жөндеп отыр ма? Қазір барып сұрап көрмесем, так кеттік. Қуанып тұрмын ғой, осы 1000 долларды ұтып алсам, мәссаған, біз халық екеміз смело кие аламыз ғой. Сіздерде жарыс болып отыр ма не сонда тәте? Иә, бізде жарыс болып отыр. Сен не қатысайын деп пе едің осы жарысқа? Иә, қатысайын дегенмін ғой. Шынымен де 1000 доллар бере ма сіздерде ұтып алса? Е, өзің жүгіресің на стадионнан, 2 круг жүгіріп шығу керек, сол кезде саған 1000 доллар беретін болады. Олар уақытымен есептейді, егер уақытына жетсең, саған 1000 доллар беретін болады. Мәссаған, мен деген қатты жүгіремін ғой. Қазір жүгіріп көрмесем, 1000 доллар ұтып алатын шығармын, иә. Енді барып ана стадионнан жүгіріп қайтайын. Осыта деген келіп 1000 доллар алатын болам. Е, адамдар жүгіретін жер осы жасыл жер екен, ана қоңыр жол, ұзын жол ол машиналар, велосипедтер жарысатын жер екен. Ал кеттім ал бастайын 1 2 3. Кеттік ал енді осы жерден 2 круг жүгіріп шығу керек болып тұр маған, тезірек бар ғой. Қалай жүгіріп шығамын мен мына жерде? Мә, дәу ғой, кеттік енді достар. Тезірек жүгіру керек бізге. Бүткіл күшімізді саламыз осы жерден қандай болса да бар ғой. Мен бүгін міндетті түрде 1000 долларды ұтып алуым керек болады. Енді тезірек жүгіреміз осылай. Мәссаған, мә, уже шаршап кеттім ғой мына жерде. Ох, шаршап кеттім ғой, давай. Енді не істеймін, кеттік ал, жүгір. Кеттік, осылай жүгіре береміз енді. Тезірек бармасақ, мә, қарандар мен қалай жүгіріп келетінім, кәдімгідей шаршап кеткенмін ғой. Ұзақ жер ғой мына, 2 группқа шадайын ба мен. Бірінші групптың өзін әрі жүгіріп баратырмын ғой, қазір кеттік ал. Қаттырақ жүгіру керек, негізінде тез жүгіретіндей бар ғой. Қазір мен міндетті түрде ақшаны ұтып алуым керек болады, ал кеттік ал, жүгіреміз осылай. Мен уже екінші группты жүгіріп тастадым, мәссаған қарандар, ё-моё. Қалай жүгірдім десеңдерші, мен шаршап кеттім уже. Мен енді ана кісіге барып сұрап көрейін енді ақшамды. Қой мына жерден секіре салайыншы. Шығып кетейін де, қазір барып сұрап көрейін ана кісіден. О, мына кісі мына жерде жүр екен ғой, барып сұрап көрейін. А, тәте, мен жүгірдім 2 круг, маған ақша бересіздер ма? Жүгіріп болдың ба не уже? Иә, мына жерде уже 2 круг жүгіріп шықтым, кәдімгідей. Ақша бересіздер ма? Әрине ақшаңды береміз, мә, ақшаңды алып ал. О, алақай, мен ақшамды алдым ғой шынымен де. Мен сенбеген едім, мына жерде бар ғой шынымен де. 2 круг жүгіріп шықсаң достар, шынымен де 1000 доллар береді екен. Достар, менің ақшам енді 1000 доллардан асты, алақай, мәссаған. Енді мен тезірек халыққа баруым керек енді. Халықта өзі ақша тауып келген шығар ана жақтардан. Қазір мен барып сұрап келейін тезірек. Ал мен болсам уже қаланың ортасына келіп қалдым достар енді. Қазір осы жерлерден тағы да бір жұмыс іздеп көретін боламыз. Соңғы жұмысым деп ойлаймын. Себебі менің ақшам уже 1000 доллардан асып кетті. Қазір мен соңғы жұмысымды іздеп тауып, сосын кейін 2000 долларға жеткізуім керек та, барып үй сатып алуым керек. Е, айтпақтай бар ғой, мен соңғы жұмысымда ана Майклдың үйіне барамын ғой деймін. Майклдың үйінде жұмыс бар шығар, ол бай ғой, олдың көп ақшасы бар ғой. Қазір Майклға барып қайтайын мен. Ол Франклиннің досы ғой, халықтың досы. Солар маған көмектесетін шығар. Так, енді мен осы жақта Майклдың үйіне келіп қалдым достар, осы ғой деймін, иә. Осы жер сияқты ғой, қазір кіріп көреміз. О, міне Майклдың әйелі тұр ғой мына жерде. Так, осы жерден түсейік. Қазір барып сұрайтын боламыз. Привет, сендерде жұмыс бар ма? Маған жұмыс керек болып тұр еді мына жерде. Халық екеміз кішкене қиналып қалдық. Біз үй сатып алайық дегенбіз. Кішкене ақшам жетпей тұр. Кішкене маған жұмыс берші, сенің де жұмыс жасайын. А, қыз халық, сәлем. Үйде Майкл жоқ, мен саған қандай жұмыс беремін? Білмеймін енді, маған бәрібір мына жерде бір жұмыстар берші, маған жұмыс жасайын осы жерде. Жарайды ендеше, мына газондарды суғарсаң, не болмаса мына жерде шөптерді жұлсаң болады ма, тазалап. Сосын мен саған 1000 доллар беретін боламын. Мәссаған, шынымен де 1000 доллар бересің ба? Маған шынымен де ақша керек еді. Ой, қой онда, мен тезірек жұмысым бастайын мына жерде. Қарандар достар, маған Майклдың әйелі воротасын жөндеп бер дейді. Мына жерде есіктері бұзылып қапты, қазір осы жерін қағып тазалап реттеп берейін. Сосын маған 1000 доллар беретін болады. Мәссаған, қалай қуантырдың десеңдер. Сонда бізде 2000 доллардан асып тұр ғой. Мен бүгін кәдімгідей жұмыс жасадым ғой. Барлық жұмысты жасадым, ешқандай жұмысқа қараған жоқпын. Барлық жұмыстарды жасадым ғой. Өзіміз үй алу үшін бар ғой. Қазір осы жерді тазалап реттеп істейін, тезірек тамақ қондар істемей қалған ба, бір нәрсе ғой деймін. Так, бұтқаған сияқтымын, уже жасап көріп жүрейін бір последний раз. Мінекей, біттім достар, қандай
Ай, әпеден болды, бәрлігі дүптізу қыл, қой бар, айтып қайдайын тезірек. Уф, әріз дегенде бүттім ғой. Майклдың әйелі, мен бәрін жасап болдым. Қыз халық жасап болдым ба, жасап болсаң жарайсың ендеше, саған қаз ақшаңды берем. Иә, ақшамды берсең дұрыс болады, біз тезірек барып, үй сатып алу керек боп тұр. Бүгін кешке қалатын болсақ, үйсіз қалатын боламыз. Қыз халық ендеше, мен саған подаркаға машина, мотоцикл, сосын кейін тағы да үстінен қосып ақша берейін де. Шын айтасың ба, Майклдың әйелі, мә, саған сендер бай тұрады дегенге шынымен де сеніп отырмын бар ғой. Мә, сендердікінде үй алсам дұрыс болар еді негізі, екі этажды. Рахмет саған көп-көп. Қай жерден алсам болады сыйлықтарымды? Мен воротаның алдына қойып қоямын саған, қаз бәрін алып кете берсең болады. Мәссаған достар, шынымен ба? Қой мен тезірек барып көріп қайтайын, қандай көлік сыйлап отыр маған? Майклдың әйелі. Мәссаған достарынан қарандар, аппақ машина сыйлаған ғой маған кәдімгідей. Қой мен отырып алайын тезірек. Мә, қарандар, ё-моё, қандай машина десеңдер. Мәссаған бүгін осыны машина аламын деп ойламаппын. Еще мен 2000 доллар ақша тауып алдым кәдімгідей. Менің бүгінгі күнім енді осылай өтті. Енді мен сендерге келесі видеода көрсететін боламын, өзім қандай үй сатып алатынымды. Келесі видеода бірге үй таңдайтын боламыз. Ал сендер болсаңдар, осы видеоға міндетті түрде лайктарыңды басып, подписка кнопкасын сұр кнопкаға айналдырып жіберіңдер. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош, сау болыңдар!